ал көкшетауда бір жасар сәби көз жұмды Білдіршінге қайтыс болардың алдында үш бірдей екпе салынған екен Атанасыз сау жүрген баланың өліміне осы екпелердің әсер болғанына сенімді оқиғаға байланысты құзырлы мекемелер тексеру жұмыстарын бастап кетті оқиға түн ауған шақта болған 22 жастағы анастасия 29-шы қантарда бір жасқа толған есмалина есімді қызының еш қимылсыз жатқанын көреді получается делала искусственное дыхание қасына барғанымда қызымның дем алмай қозғалыссыз жатқанын байқадым ернінде қанның іздері болды білгенімше жасанды тыныс алдыру тәсілін қолдандым алайда қызымнан сол күйі тіршілік нышаны білінбеді жедел жәрдем жеткенмен сол жатқан баланың өміріне араша түсу мүмкін болмапты ал ата сапсау сап сау жүрген бүлдіршіннің қайтыс болуына екпенің әсері болғанына сенімді өйткені қайтыс болардың алдында күндіз бір жасар есмалинаға үш бірдей екпе салынған екен ребенку үкіметтің қаулысына орай арнайы ұлттық күн түзбе бекітілген осыған байланысты балаға 12 мен 15 бес ай аралығында үш бірдей екпе салынады Пневмококқа, қызылшаға және жолын қабынуға қарсы екпелер ақ халатты жандардың әрекетіне қатысты тексеріс жүргізген қоғамдық денсаулық сақтау мамандары бала екпеден қайтыс болмаған деген байламға келді противопоказания к вакцинации екпе салардың алдында бала тексерістен өткен дәріден кейін денсаулығынан кері әсер байқалмаған эпидемиологтардың айтуынша 2018 жылы дәл осындай екпе қабылдаған 2500-ге бес баланың ешбірінің денсаулығы сыр бермеген Сәбейдің нақты неден қайтыс болғаны сот медициналық сараптаманың қорытындысынан кейін белгілі болмақ ерболат асылбеков бақытбек башта, информбюро ақмола облысы